Шәкәрім Құдайбердіұлы. Жасымнан жетік білдім. Жасымнан жетік білдім түрік тілін, сол тілге аударылған барлық білім. Ерінбей еңбек еттім, еңбек жанды, жарқырап қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыс жыры, айнадай айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен, надандықтың тазарып кетті кірі. Танбаймын, шәкіртімін Толстойдың, алдампаз, арам сопы, кәпір қойдың. Жанымен сүйді әділет ардың жолын, сондықтан ол иесі терең ойдың. Толстой кәпір емес, кәпір өзің, дін емес, бәрі алдау айтқан сөзің. Көңілің соқыр, надансың, бейілің қара, нұр жарығын қалайша көрсін көзің? Көнбеймін дінді теріс бұрғаныңа, сопының бара қоймам құрбаныңа. Хақиқат сырымды айтсам Толстойдың, мың сопыны алмаймын тырнағыңа. Адаспайсың ақылды арлыға ерсең, жол жолай көрме жылмая сопы көрсең. Тапқыр, адал, ақ ниет адамдардың, алданбассың артынан ере берсең.